Tez ötse. Деймін әбден неге үйреніп қалдық. 70 градус ыстыққаша. Аллаға шүкір 41-ге түскен еді, қуанып қалдық қой. 41 градуста. 38-41 градус кәдімгі жаурайын еді қой. Шымкентте. Әбден неге үйренгенбіз ғой. 70-75-ге үйреніп қалғанбыз. Мынау көлік бүгін бізде достар. Енді ертең бастаймын, тұрмақ қалды. Бұда бізде ондай прибор тұр. Родной. Өзінің приборының светін қарадың қалай жанады. Көрінбейді дағы светі. Аштым. Светін өшірдім, өшті. Көрінбейді дағы. Короче, бұл бізде до болады. Яғни орнатқанға дейін. Потом после болады. Бұл бізде Camry 30. Оптитрон. Ертең орнататын болған. Бұл бізде тұрған Escalade. 30-ның приборы өзінің радный тұрған. Біз болған 35-дің оптитрон саламызбен. Яғни беті қаралауы болады. И бұның мына штекерінің түбінен кесіп алады. Ертең бірден жалғаймыз құдай қаласа. Басқа да көліктер күттір. Бәрі кезекпен істелініп отыр достар. Ешкім ренжитін қажеті жоқ. Бәрі кім жазып отыр, бәрі черновикке сақтап, ретімен қабылдап жатыр достар. Әрине тиын-пейін емес, бағасын айтып отырмын, осыншаға істеп беремін. Болды, келіссеңіздер, келіспесеңіздер, басқа мастерлер өте көп достар. Енді мен өзім бағамды айтамын, үндемей кетіп қалады, сөйтіп сыртынан сөз айтып жүргендер де көп. Ананы айтады, мынаны айтады достар. Әр еңбек бағалану керек. Электрониканы мықты қатты білсеңіздер, өздеріңіз істеп аласыңыздар. Мысалы, мына приборлар 30 мың теңге орнатып отырмын мына приборларды. Қанша распиновка істелді. Мынандай көліктерге енді сәл қымбат айтасың. Неге? Сәл емес, нормально. Неге? Потому что бұл элита бұлар үшін. Бұлар мықты көліктер. Төмен 99-14 әрине Escalade'ның бағасын айта алмайсың ғой. Қаражат жетеді. 700 мың, қанша тұрады? 400 мың тұра ма, Nexia? 400 мың теңге тұратын Nexia, енді ондай айта алмайсың ғой. Бұл 2007-тен бері мініп жүрмін, уже 20 жыл болды. Аллаға шүкір, 4-5 есе уже бұл ақтап қойды. Бұны біреу ұрлап кетсе де ренжімейсің да уже. Потому что 5 есе ол не істеді? Ақтап қойды. Өзінің еңбегін ақтап қойды бағасынша. Негізінде әр алынған жаңа көлік сізге 5 жыл қызмет етсе, соның өзінде қуаныңыз. Все, мынаны ертең бастаймыз. Ескі приборын шешеміз. Басқа прибор салдым. Оптитрон 35 мың. Бізде тахометр істеп тұр, су көтерілмейді, ABS жанып тұр, айырбар жанып тұр, ремень жанып тұр, ручник жанып тұр, ручник істеп тұр ма? Ручник істемей тұр, сары бензин жанып тұр, бензин көтерілмей тұр. Осы қателерін бәрімен жұмыс істейміз, қазір спидометр тексерем. Біз қазір да тұр, паранода дегенде жоқ, көрсетпей тұр. Су қосылды, көтерілді, тахометр көтерілді. Бізде спидометр жүріп спидометр тексеріп көрем. И бензин жоқ. Сосын есік ашылғанда есік ашылды дегендер жоқ. Ондан қазір көреміз. Бізде спидометр жоқ. Значит, алдындағы приборда да спидометр істемеген. Значит, спидометр басқа бір жерде. Біз автонарда жұмыс. Алашаға киім, канцтовар алады. Канцтовар, киім.
өзүм приборун салдым, өзүм приборунда чек жанып тур, бензин жанып тур, аккумулятор и май жанат экен. Анада бана 35-те май аккумулятор көрсөтпөйт, спидометр иштемей тур өзүнкүндө эле. Ремень так деген секилди. Дальний свет иштеп тур, анада жок. 35-тикini салдык, так осумен дұрыстаймыз. ABCD, PRND деген анада да істемейді екен. PRNDC деген PRND2L деген анада да істемейді екен. Май жанды, бұда май көрсетіп тұр. Аккумулятор жоқ бұда. 35-те аккумулятор көрсетпей тұр, ремень көрсетіп тұр. Есік ашты, анада да жоқ, чек жанып тұр, бензин бұда да жанып тұр. Бірақ бензин еден түсіп тұр, анада еден сәл көтеріліп тұр. Бұда да спидометр істемей жатыр, су істеп тұр. Тексеретін боламыз бәрін қазір. Май и аккумулятор. Аккумулятор жоқ, май тұр, дальний көрші. Дальний жоқ бұда да. Все, бастадық. Бұда PRND деген жоқ екен ғой ескісінде мені. Бұда мына жерде көрсетіп екен. Мына жер жанып тұрады екен да. Таблода жоқ екен. Арап қой, арап. 35-те бар, бұда болмайды екен бұнда. Арап қой. Арап болғаннан кейін бұда көп нәрсе қосылмайды. Мына жерге аккумулятор шығару керек, су көтеріп тұр, тахометр істеп тұр. PRND-ны бұ арқылы қосуға болады. Арапта жоқ ол. Спидометр істемей тұр, спидометр табылып, не үшін істемей тұр. Бензин сәл көтерілді еден. Тағы бензин құйса сары өшеді. Бұл өзі бензин жанып жүрген көлік еді. Енді ремень, сосын о бастан есік ашты деген бұда көрсетпейді екен өзінде. Генератор жоқ, генератор шығарамыз, генератормен май обязательно шығу керек. Сосын дальний жоқ, дальний шығарамыз, сосын говорит қосқанда мынау тусклый болып қалып отыр, осыны алып тастаймыз. Потому что күндіз фар қосып жүреді, прибор бұда сығырайып жүреді, бұда соны сығырайтпай қатты аламыз. Араб комплектация, сондай Америка басқа. Австралия деп бөлінеді. Все, сосын спидометр істемейді, бұда ал бастан. Спидометрді үзіле керек, не себептен істемей тұрған. Маған бір глесия әкел. Әбеке, сен не, махита ма? Болды. Кондер қостым, қазір су көтерілу керек сәл. Деген ол мороженое мен кофе осындай. Так, бізде дальний пайда болды міне. И бүйтіп говорит қосқан кезде мына жерге көрсетеді, говорит қосылған. И мына тусклый болып қалатын еді ғой. Тусклыйды алып тастадым. Потому что прибор күндіз көрінбейді. Жақсаңна тусклый болып қалады да, көрінбей қалады. Бізде бензин құйсаң ана бензин өшеді дейді өзі. Не қалды? Аккумулятормен, аккумулятор нехе заманға шыққанда қазір май ашылып тұр, аккумулятор обязательно керек. Соны шығарамыз. Аккумулятор шығарамыз, потом нені шығарамыз? Май жанды. Аккумулятор шығарамын. И болды, спидометрмен жұмыс істейміз, спидометрді келесі сабаққа саламын. Не ол? Бургер. Лаваш. Мынау несін істедік. Аккумулятор істедік, генераторын қосылып көрмені. Генератор істемесе жанады, май азылса жанады, ол әдісінде керек. Бұл бізде арап. Арапта көп нәрсе болмайды. АБС деген болмайды бәші арапта. Не? Бала шағамен жүріп, сол демеді, зағырды мәшінемен тұрдық. Бала шаған мектепке нелер алып отыр. Заттар. Сабақтарда. Енді бізде спидометр, ол бөлек өткізетін жаңа спидометр. Спидометрдің приборға қатысы жоқ. Спидометр бізде либо коробкадан, либо АБС-тен алу керек. Бұда алдыңғысында істемеген, значит ақау басқа жақтан. Қойған. Өлшемі көрейік. Көтеріліп отыр. Көтеріліп отыр, еден кетіп отыр. Аттарда стрелка жай көтеріледі. Бағана сары жанып тұрған еді, бак пустой болды. Қазір бензин құйып толтырып қойдым, әжептәуір қойып қойдым. Бізде сарысы бәрі өшті, түскен кезде сары жанып бізде. Бізде единственный сол спидометр ғана қалды. Спидометр тұра алсақ. Спидометрдің причинасы басқа жақта.